19 мамыр күн бейсенбі далада сіркіреп жаңбыр жауып тұр. Бірақ даладаға орай сіздің көңіл күйіңізге еш әсер етпесін. Қайырлы таң, құрметті көрермендер, эфирде жаңа таң бағдарламасы бір сағат бойы өздеріңізге пайдалы ақпарат, позитивті көңіл күй сыйлауға тырысатын боламыз. Ал бір сағат бойы өздеріңізбен бірге болатын мен Әйгерім Шыңғысқызы. Енді жаңа айтып өттім, күн бейсенбі 18 мамыр деп, бүгін Түркияда Ататүрікті еске алу, жастар және спорт күні екен. 1919 жылдың 19 мамырында тәуелсіздік үшін күрескен ұлттық қозғалыстың көшбасшысы Мұстафа Кемал Ататүрік Сансунға келіп шетелдік интервенцияға қарсы мобилизация жариялады. Бұл күн Түркияның азаттығы үшін соғыстың ресми басталған күні болып саналады. Сол кезде Түркия мен Грекия соғысып жатқан болатын. Алғаш рет мейрам 1935 жылы 24 мамырда Ататүрік күні ретінде аталып өтіп, мейрамның құрметінде Стамбулда спорт күні ұйымдастырылады екен. Ал бірнеше айдан кейін өткен спорт конгресінде Ататүрік күнін жастар және спорт мейрамы деп атау шешімі шығарылып, заңды түрде бекітілген мереке 19 мамырда жыл сайын тойланып келді. 1980 жылдың 12 қыркүйегіндегі мемлекеттік төңкеріс Керістен кейін мерекеге Ататүрікті еске алу жастар және спорт күні деген жаңа ресми атау берілді. Сондай ақ бүгін пионер ұйымының туған күні. 1922 жылы 19 мамырда комсомолдардың бүкіл ресейлік конференциясы жаппай пионерлер отрядтарын құру туралы шешім қабылдап, сол күні бүкіл одақтық пионерлер ұйымы құрылған еді. Екі жылдан кейін оған күн көсемнің аты беріліп, пионерлер Лениннің бейнесі салынған төсбелгі мен қызыл галстукты тағатын болған. Бұл күні жер-жерлерде пионерлер слеттері өткізіліп, алаулар жағылып, алау айнала ән салынатын. Енді дәл қазір таңғастарын ішіп отырған көрермендерімізге астарыңыз дәмді болсын дейміз, ал ас ішіп шықпай, үйден шықпаңыздар. Жалпы енді қазақ халқы таңертеңгі асты тастама, кешкі асқа қарама деп бекер айтпаған. Керісінше, кешкі асқа қарағанның түні қараң деп кешкі асты бағып отырмау керек дейді. Енді шай қазақтың моторы деп, үйден шай ішіп шықпасақ, басымыз ауыратын енді халықпыз ғой. Бірақ шайды дұрыс уақытта, дұрыс мөлшерде ішу керек екен. Мұны біз барлығымыз біле бермейміз. Үстел басында отбасымызбен бірге отырып, бір-екі шайник шайды ыстықта ішіп терлеп, әңгімелескенге не жетсін, бірақ шайды көп мөлшерде ішу денсаулыққа зиян екен. Шайдың пайдасын енді барлығымыз білетін шығармыз, оны айтудың керегі жоқ деп ойлаймын. Ал зияны ше, жаңа мен айтып өттім, зияны бар деп, соған тоқталайық. Шайды көп ішуді жақсы көретіндерге британдық ғалымдар бұл әдеттен арылу керектігін айтып отыр. Айтпақшы айта кетсе, Қазақстан шайды ең көп ішетін елдер қатарында. Адам басына шаққанда әр қазақ жылына 1-2 келі шай ішеді екен. Меніңше бұл статистиканы дәл қазір тыңдап отырған біздің көрермендеріміз таң қалмаған болар. Өйткені енді шайды жақсы көретін халық үшін шайды көп ішетін халықтың қатарында болу бұл таңсық дүние емес деп ойлаймын. Жалпы қазақтардың шайды қалай ішетіні туралы 19 ғасырдың орта шенінде жапондық зерттеуші Китті. Қазақтар шай ішкенде уақыт та орын да талғамайды, кез келген тамақтан бұрын да кейін де іше береді деген екен. Алайда дәрігерлердің кеңесі бойынша оңды-солды шай іше беру бұл денсаулыққа зиян тигізеді екен. Мысалы, кей адамдар үшін шай ішпеген жақсы, немесе күнделікті пайдаланатын сусындар тізімнен алып тастағаны абзал. Жүкті әйелдер үшін шайды өте аз мөлшерде, мүмкін болса тіпті ішпегендері дұрыс екен. Ал шайдың құрамындағы кофеин іштегі ұрықтың дамуына кері әсер етеді екен. Міне, жапон зерттеушілерінің дерегі бойынша 5 шыны аяқ қою шайдың құрамындағы кофеиннің мөлшері іштегі баланың салмағының жетпей тұлуына себеп болады екен. Ендеше шайды қай кезде ішуге болмайды? Соған бір
тоқталайық, иә. Біздің жіберетін басты қателігіміз аш қарынға шай ішу. Ас қорыту жолындағы ішкі мүшелер шайдың кесірінен зақымдануы мүмкін. Шайда өте ыстық кезінде ішуге болмайды, шай суып кеткен күйінде де ішуге болмайды екен. Ондай шайдың кесірінен қақырық тұрып қалуы мүмкін. Шайды тым ащы қылып ішпеңіз. Ол денсаулыққа зиян. Егер түн уақыты болса, ұйқыңыз келмей, басыңызды ауыртуы әбден мүмкін екен. Көп мөлшерде ішуге болмайды, әсіресе қара шайды көп ішу ағзаға зиян, сондықтан күнделікті қалыпты мөлшерді сақтаған жөн. Қалыпты мөлшер ащы емес шайдың 4-5 шын аяғы болу керек. Тамақтан соң бірден шай ішпеген жөн. Ішкіңіз келсе, жарты сағат күтіңіз, өйткені шай құрамындағы танин, протеин мен темірдің қатқылдануы тағам сіңімділігін төмендете түседі. Енді мен осы көп байқаймын, қазір шайдың орнына қайнатылған су ішіп жатады, яғни бұл да шайдың зиянын түсінген жандар үшін болуы мүмкін, иә. Сондай ақ қазір мен көп ата-аналарды байқаймын, өздерінің балаларына шай бермей жатады, тек су береді. Енді мұның да бір себебі болар, бірақ енді мүлдем өмірімізден шайды алып тастау бұл мүмкін емес. Жаңа мен өзім айттым, шай ішпесек басымыз ауыратын халықпыз ғой. Шайды ішейік. Бір дастархан басында отырып, отбасымызбен шай ішкенге не жетсін, бірақ жаңа мен айтып өткендей, көп мөлшерде ішпеген дұрыс, өйткені өзіндік бір зияны бар екен. Ал дәл қазір біз әсем әнге үзілейік, содан кейін сіздерге пайдалы қызықты ақпараттарды жеткізуге мен асықпын. Жаным ба, жабыр қаулы жаным ба.
қуат болған сенсің Ләйлі. Көрермендер студияға қайта оралды. Қасем әннен кейін сіздерінде көтеріңкі көңіл күйлеріңіз қалыптасты деген ойдамын. Енді таңғы ас деп жатырмыз ғой. Таңғы ас ағзаны ұйқыдан оятып, жол апаты және басқа да қолайсыздықтардан алдын алуға көмектесетінін сіз білдіңіздер ме? Енді күніңізді пайдалы дала фрутс шырынан бастағандарыңыз жөн. Енді дала фрутс бұл қандай шырын? Тоқтала өтейік. Сіздерге дала фрутс туралы қысқаша ақпарат беріп өтейік. Дала фрутс қан консерві және әртүрлі қоспалар жоқ табиғи тікелей сығымдалған алма шырыны. Шырының құрамында тек піскен таңдалған алмалар бар. Көптеген аурулардың алдын алуға ықпал ететін пайдалы заттар мен микроэлементтердің толық жиынтығы бар. Дала фрутс кейзет жауапкершілігі шектеулі серіктестігі 2012 жылы Түркістан облысының Сайрам ауданында құрылған және де бүгінгі таңда озық технологияларды пайдалана отырып алма және басқа да жемістерді өсіру, сақтау және өңдеу қызметтері атқарып жатқан серпімді дамып келе жатқан компания. Енді бұл шырынды қайдан табуға болады деген сұрақ қазір біздің көрермендерімізге туындауы мүмкін. Барлық сұрақтардың жауабы Дала Фрутс Батыс Инстаграм парақшасында. Дала Фрутс шырыны сатылатын дүкендер тізімі, компания, өнім туралы толыққанды ақпарат, акциялар мен ұтыс ойындар туралы ақпарат осы Дала Фрутс Инстаграм парақшасында. Сондықтан да тіркеліп қойыңыз және де осы Дала Фрутс өнімі, оның пайдасы туралы толыққанды ақпараттарды осы Инстаграм парақшасынан біле аласыздар. Ал біз енді бүгін бағдарламамызда қандай тақырыпты қозғаймыз? Бүгінгі біздің тақырыбымыз сыр сақтай аласың ба? Меніңше бір өте қызықты тақырып болайын деп тұр. Жалпы сырласу, сырыңды ашу, жаныңды, құпияңды, қымбатыңды сол сыр ашқан адамның қолына аманат қып тапсырғанмен бірдей. Бұл менің ойым, сіздер осы менің ойыммен келісесіздер ме? Енді сырды сақтай білу бұл адамгершіліктің, биік парасаттың белгісі деп айтар едім. Сырды біз кімге айтамыз? Ол жақын туысың, атаның немесе жақын досың болу мүмкін. Адам іштегі сын кез келгенге ақтара бермейді әрине сырыңды. Сеніп айтатын адам бір екеу ғана болу мүмкін. Енді мен ішіні керек ең бірінші сырымды, іштегі құпиямды. Біріншіден өзімнің анама айтқанды жөн санайым, өйткені менің анам ешкімге менің сырымды айтып қоймайтына бұл енді 100% кепілдік. Содан кейін әрине де құрбыларым бар, бірақ сырды айта алатын, сырымды сақтай алатын енді құрбыларым көп деп енді айту қиын, бір-екі құрбым бар. Сол құрбыларыма мен толықтай сенемін, айта аламын, іштегі бар құпиямды оларға ақтара аламын. Ал сіздер өздеріңіздің сырларыңызды кімге айтасыздар? Және де өмірде бір сырыңызды досыңызға немесе жақыныңызға айтып, содан кейін ол сырыңыз басқа біреу біліп қойған сондай бір ситуация болды ма? Енді дәл қазір өз-өзіңізге осы сұрақты қойып, есіңізге түсіріп, меніңше мұндай жағдайда кейде өз-өзіңізге сұрақ қойып, өзіңізден жауап алу бұл өте пайдалы. Тіпті психологтардың өздері айтады, өз-өзіңізге сұрақ қойыңыз, өз-өздеріңізбен диалог құрыңыз, сол кезде бір іштегі шеше алмай жүрген проблемаларыңыздың жауабын өздеріңіз табалас. Енді тақырыбымызға оралайық. Сыр дос пен достың жақын адамдардың арасында ғана айтылатын нәрсе. Ал басқа жұртқа сенің сырың керек пе, керек емес пе, осы мәселені де білген жөн меніңше. Енді адам айтпасқа болмас құпиясын меніңше ең жақын досымен бөліседі. Досым деп сыр айтқанмен жаңылысқандар болады. Іштегісін сақтай алмайтын кісілер де бар өмірде. Және сонысы кейде өзіне таяқ болып тиетіні де рас. Сыр сақтай алғаннан немесе біреудің жарияға шықпауға тиіс сөзін өз мүддесіне пайдаланудан сыйлас дос жақын адамдардың арасы бұзылады. Өмірден мұндай ашы сабақ алған жандар да енді аз емес болар.
Мұндай сабақты енді өзімде алғамын, өз басым қарым-қатынаста шыны керек мен ашық адаммын. Жаңа мен өзім айтып өттім, енді сырды көп адамға айта алмайсың, бірақ кейде айтып қалған жағдайда неге айттым деп іштей бір ой туындайды. Енді ойымды да көп жағдайда бүкпесіз мен айтуға тырысамын, бірақ бұл қасиетім кейде өзіме кер әсерін тигізіп жатады. Енді расымен де сыр сақтай алатын жандар меніңше көп емес. Енді көбінесе айтып жатады, сырды әйел қауымы сақтамайды, ер азаматқа айтсаң сырыңды сақтайды, ешкімге айтпайды деп. Сонда ақ кейде әйел адамдар құрбыларына айтқаннан гөрі достарына, яғни ер азаматтарға айтқанды жөн көреді. Енді расымен де қоғамда қыздар сыр сақтай алмайды деген пікір қалыптасқан. Бұл тақырып аясында зерттеу жұмыстары да жүргізілген екен. Әйелдер құпияны сақтай алады, бірақ олардың ақпаратты жадында ұстауы 47 сағаттан артыққа созылмайды. Мамандардың айтуынша, өзгенің сырын естіген бойда онымен бөлісуге деген құштарлық сол мезетте оянады. Дегенмен оның күшін 2 күнге ғана баса алады. Кейін бәрібір сыртқа шығарады екен. The Telegraph сайтындағы мәліметке сүйенсек, бұл уақыт өз межесіне жеткенде әйел адам бар ақпаратты кем дегенде бір адамға айтады екен. Бұл зерттеу нәтижесінде қол жеткізу үшін 18 бен 65 жастағы 3000 әйелге сауалнама жүргізген екен. Сауалнама қорытындысы бойынша әйелдердің өздері сыр сақтай алмайтынын жақсы білетінін де аңғарған. Зерттеу бойынша 10 қыздың 4-еуі сырды мүлдем сақтай алмайтынын мойындаған. Сонымен қатар ғалымдар әйел адамдар неге бұндай қадамға баратынын анықтады. Жартыға жоқ, яғни шамамен 45% қатысушы иығындағы ауыр жүктен арылу үшін құпияны өзгемен бөлісетінін мойындады. Ғалымдардың жақсы жаңалығы да жоқ емес, әйелдердің 27% айтылған құпияны келесі күні ұмытып қалады екен. Міне осындай зерттеу жұмысы жүргізілген, өте қызық. Енді дәл қазір біз жарнамаға үзілейік. Жарнамадан кейін сыр сақтай аласың ба тақырыбында әңгімемізді жалғастырамыз. Армысыз құрметті көрермендер, қайырлы таң! Біздің көз қарақты көрермендеріміз эфирде жаңа таң бағдарламасы өз жұмысын әрмен қарай жалғастырады. Сіздерге көтеріңкі көңілке сөйлайымыз, күліп жүріңіздер, және де өзіңіздің жылы позитивті энергияңызды өзгеге сыйлай біліңіздер. Енді бүгін біздің қозғап отырған тақырыбымыз өте қызық. Сыр сақтай аласың ба деп аталады. Енді досыңыз сыр сақтай ала ма? Жауабын жұлдыз жорамалдан білуге болады екен, иә? Серігіңіздің сырға қаншалықты берік екенін білгіңіз келсе, алдымен жұлдыз белгісін анықтап алу қажет екен. Енді дәл қазір жұлдыз жорамалға тоқталайық. Қай жұлдыз белгісі сырды сақтай алады екен, ал кім сырды мүлдем сақтай алмайды? Кімге құпияңызды айтуға болады, ал кімге мүлдем сырыңызды айтпаған жөн? Дәл қазір білеміз. Енді ең бірінші бізде тоқты. Өзгенің құпиясын көзінің қарашығындай ол сақтай алады екен. Бірақ қарым-қатынас жақсы кезде ғана, араға сызат түссе болғаны. Құпияны өз иесіне қарсы қару етіп пайдаланудан тыйынбайды екен. Сондықтан бұл белгі иелеріне сырды да, шынды да абайлап айту керек. Міне, естеріңізге салайық. Ал келесі бізде торпақ әр сөзін електен өткізіп барын айтатын. Артық сөзі жоқ. Томаға тыйық бұл жандар. Өзі жайлы да, өзге жайлы да ашылып ақтарыла бермейді. Сыр мен сөзге беріктігі сонша, қандай жолмен қинаса да, олардан тіл алу қиынның қиын екен. Ал бізде келесі бұл егіздер.
тыңдаңыздар, сіздер сырды сақтай алады ма екенсіздер? Олар өсек айтпайды дейді, бірақ әмелескенді жақсы көреді. Кез келген тақырыпта еркін көсіле кетеді, ауа-райы, мемлекеттік мәселе, отбасылық жағдайлар, қарым-қатынас және күтпеген жерден, өзге біреудің сеніп айтқан сыры. Әдейі емес, бірақ байқамай айтып қояды. Әңгіме арасында аузымнан шығып кетті деген ақталуды ең көп қолданатындар бұлар егіздер екен. Оған сырыңызды айтпас бұрын ойланыңыздар. Ал келесі бізде бұл шаяндар, олар оқымаған психологтар екен. Тыңдай білет, және сырыңызды шашпайтына сендіреді. Шынды бұл солай, қандай жағдай болса да бір сөзін де шығармай құпияңызды құлыптаулы сандықта сақтай алады екен. Ал келесі бізде арыстан. Арыстандар, оларға барлық бір кемелі сырыңызды бүкпесіз айта беруге болады. Бірақ бұл арыстанның сырға беріктігін білдірмейді дейді. Қай кезде де олардың бар назары өзінде, тек өзімен әлек. Сіздің өзіңізге мән бермейді, есінде де сақтамайды, сондықтан шер тарқатып жеңілдеп алғыңыз келсе, жасырын сырыңызды осы арыстанға жария етіңіз. Түпсіз шыңырау не тілсіз қабырғамен сырласқандай ізде сізді қалмайды. Яғни арыстандармен сөйлесу, құпияңызды ашу бұл 100% яғни қорғанды. Келесі бұл бізде бекештер. Бекеш бұл мен. Мен туралы не айтады екен жұлдыз жорамал білек. Енді жалпы алғанда бекештерді де құпияны сақтай алатын сыр сандық деуге болады. Әсіресе ол құпия өзіне де қатысты және зияны тиетіндей болса, ал өзге біреудің бүккенінің әшкере болуы өзіне пайда келетін болса, оны жария қылуға асығады және міндетті түрде жолын табады. Міне осыдан қорқу және ұмытпау керек екен. Дәл қазір мені көріп отырған достарым бір екі ойлы болып отырған болар, иә. Ал келесі бізде таразы, әңгімеші, әрі аузы жеңіл белгі иелерінің бірі бұл таразылар. Білсеңіз, құпия сырдың да салмағы болады, жай сөзбен ауыр, міне осы салмақты арқалап жүру таразыға қиын. Ешкімге қас қылғысы келмейді, бірақ ішін тесіп бара жатқан сырды жария етпесе тағы болмайды. Сіз оған сырыңызды айтып жеңілдесеңіз, ол сырдың салмағы мен жауапкершілігін көтере алмай, жүгін басқа біреуге артқанша асығады екен. Ал келесі бізде бұл сарышаян екен, сөз шең емес, үнемі бір бармағы бүгілі, жарты сөзі жасырулы. Бірақ осыған қарап, сырымды айта беруге болады деп ойламаңыз. Себебі сарышаянға айтқан әр құпияңыз қажет кезінде өзіңізге қарсы қойлар қару. Ал келесі жұлдыз белгісі бұл бізде мерген. Астрологтар сырды сеніп тапсыруға болмайды дейтін тағы да бір белгі иесі бұл мергендер екен. Мергеннің ашық ауыздығы оның пиғылының жамандығынан емес, айтпаймын деп отырып, байқамай, аузынан шығарып алатын аңқау да емес. Жай ғана олар көп нәрсені құпия сақталуға тиісті сыр деп санамайды екен. Тау ешкі басыңды алам десе де, 30 тісінен бірде бір артық ауыз сөз шықпайды екен. Ал балықтар құпия сырға келгенде олар нағыз балық қайналады. Бірақ тек сыр иесі ешкімге айтпа деп бірнеше рет шегеле ескертсе ғана. Олай етпеген жағдайда балықтарға айтқан сырыңыздың бірнеше күннен кейін айналып алдыңыздан шығуын күте беруге болады екен. Ал ең дұрысы, біреу сырыңызды шашпасын десеңіз, өзіңіз аузыңызды ашпаңыз деуге болады, иә. 30 тістен шыққан сөздің 30 руылы елге тарайтынын, содан соң ешкімнің аузына қақпақ бола алмайтыныңызды еске алыңыздар, құрметті көрермендер. Яғни өзіңіз де өзіңіздің сырыңызды айтып қойып, содан кейін сіздің сырыңызды басқа біреу айтып қойса, оған еш ренжудің қажеті жоқ деп те айтуға болады. Енді ең сенімді сыр ешкім білмейтін сыр секілді, иә. Сырды ғана емес, алға қойған жоспарларыңызды да айтпаңыз. Үй немесе пәтер алғыңыз келсе, оны барлығына жар салып айтудың қажеті жоқ. Бірақ бұл дұрыс емес. Енді айтып жатырмыз ғой, үй дедік, көлік дедік, осыған қатысты біздің айтар жағымды жаңалығымыз бар. Ал бұл біздің жағымды жаңалығымыз барлықтарыңыз білетін шығарсыздар. Бағдарламамыздың бас демеушіміз Кейсевен Груп компаниясы туралы
енді KSM Group компаниясы Батыс Қазақстанда жылжымайтын мүлік нарығындағы көшбасшы компания. Енді компанияның акциялары қандай жаңалықтары бар, бірер минуттан кейін айтамыз, сондықтан да біздің арна қосулы болсын. Ал енді ауарай бүгін құбылмалы, ауарайына қарамастан, енді қысы да, жазы да біздің сүйіп жейтін тәттілеріміздің бірі бұл әрине балмұздақ. Бәрімізде балмұздақты күннің аптап ыстығы тұрмақ ауарайының салқын мезгілдерінде де тұтынуды күнделікті дағдымызға айналдырғанымыз белгілі. Балдай тәтті, дәммен тіл үйретін. Балмұздақтың адам ағзасына пайдасы да бар екен. Құрамы лактоза, кальций, магний секілді түрлі дәрумендермен бірге ацидофилді қоспалармен байытылған балмұздақтың пайдасы асқазан ішек жолдарының жұмыс істеу қабілетін жақсартып, микрофлораның артуына септігін тигізеді екен. Бұдан бөлек, жүрек қан тамырларының жұмысын көз тері қабілеттерін жақсартады екен. Енді демек, тәттіні балалардан бастап қарияға дейін тұтынғанның зияны жоқ. Денсаулыққа пайдалы тұстары да баршылық, тек табиғи өнімдерден жасалған балмұздақты алу керек, сондай балмұздақты таңдау керек, сондай балмұздақты өздеріңіздің жақындарыңызға, әсіресе балаларыңызға алып беру қажет деп ойлаймын. Енді Ақтөбе қаласында Ақтөбе Мол сауда үйінің фуд-кортынан 33 пингвин балмұздағын ала аласыздар. 33 пингвин балмұздағын жеп көруге біз сіздерге кеңес береміз. Неге дейсіз ғой? Өйткені, біріншіден, балмұздақтың құрамында тек табиғи ингредиенттер бар. 33 пингвин желісінде балмұздақтың 70-тен астам түрі бар. Сонымен қатар, төмен калориялы шербеттердің үлкен таңдауы бар. Сонымен қатар, майы аз балмұздақ және глютен мен қан қосылмаған балама сүтті балмұздақ бар. Және де балмұздақ витаминдер мен минералдарға толы. Олардың мекен жайын айта өтейік. Сәңкібай Батыр даңғылы 14/1 Ақтөбе Мол сауда үйі 2-ші қабат. Жаңа мен айтып өттім, бағдарламамыздың бас демеушісі бұл KSM Group компаниясы. Енді солар туралы ақпаратты жеткізейік. Білмейтін жандарға өздеріңізге пайдасын тигізеді деп ойлаймын. Оның ішінде үй алуды жоспарлап жүргендер үшін дәл қазір жақсы пайдалы ақпарат боларына сенімдіміз. Енді жақын арада қаламызда KSM-нің жаңа Алия кешені Батыс 3 мөлтек ауданында бой көтерді. Оны біз әр бағдарлама сайын айттық, салына басталғанда да қуана сіздермен бөлістік. Кешенің ғылым мен мәдениеттің маңызды объектілеріне жақындығы үлкен артықшылыққа ие. Жұбановтар әлемі, теннис орталығы, медициналық және білім беру мекемелерінің жанында инфрақұрылымы дамыған ауданда орналасқан. Сондай ақ тәулік бойы бейне бақылау, оқшауланған қауіпсіз аула, мұны да тұрғын үй кешенінің басты артықшылықтарына жатқызбасқа болмас. Жоспарланған бұл кешен 5 қабатты 195 пәтерлік 2 блоктан тұрады. Балаларға арналған ойын спорт алаңдары да қарастырылған. Бұл үйді ақтөбеліктердің бірнеше тиімді бағдарламамен де алуға болады. Айта кетейік, жаңа үйдің құрылыс жұмысы толығымен 2022 жылдың соңында аяқталатын болады. 876-207-0404 сатылым бөлімінің бұл нөмірі, осы нөмірге хабарласып, компания туралы олардың үйлері толық ақпаратты алаластар. Сонымен қатар Ғазия Жұбанова көшесі 13-ші үй мекен жайында орналасқан кеңсеге келулеріңізге болады. KSM-нің тағы да бір жағымды жаңалығы, компанияда автотрейд бағдарламасы жүріп жатыр. Пәтер алуға қаражатыңыз жетпесе, бірақ көлігіңіз болса, KSM автотрейд бағдарламасын қолдана аласыз. Яғни, машинаңызды пәтерге айырбастайсыз. Осындай мүмкіндіктен қапы қалмаңыздар. Меніңше өте тиімді бағдарлама. Осы бағдарлама менің естуімше біздің тұрғындар арасында өте танымал, көбінесе осы бағдарламаны қолданып жатады. Сіздің көлігіңізді әділ бағаға. Көбінесе енді бір сұрақ, осы автотрейд бағдарламасын қолдансақ, біздің көлігімізді арзан бағаға бағалайтын болам деп. Жоқ, барыңыз, барлық біз айтқан ақпаратқа көз жеткізіңіз. Мүмкін осы автотрейд бағдарламасы арқылы жаңа үйдің кілті сізге бұйырар.
Ал енді бүгінгі біздің бағдарламамызға тағы да тоқталайық, сыр сақтай аласың ба? Жалпы сыр айту, сыр сақтауға қатысты Майлықожаның бір сөзін айта кету керек. Өзіңе сыймай шыққан сыр өзгеге қиын тоқтамақ депті Майлықожа атамыз. Енді баяғыда бір хан сырын елге айтып қойған бір кісіні жазалағысы келіп, жазалайын деп жатқан кезде қожана сыр ашудың жазасы өлім бе деп сұраған екен ханнан. Хан әрине деп жауап береді. Сол кезде онда әуелі сізді өлтіру керек, өйткені сырыңызды бұған ашып қойған өзіңіз емес пе депті қожана сыр. Халық айтады, енді досыңа сырыңды айтпа, досыңның да досы бар деп, ол аманатқа берік болғасын айттым деп ақталуға бола ма? Бүгінгі досың ертең қасыңа айналмасына кім кепіл? Енді әрине де барлықтарымыздың достарымыз мәңгі қасымызда жүріп, қиын кезеңде де, қуанышты кезеңде де қасымызда болғанын қалаймыз, бірақ енді өмір болғаннан кейін көптеген жағдайлар болып жатады. Жаңа мен айтып өткендей, ең жақын досым, осы досым сатпайды деп, барлық сырыңызды, барлық проблемаларыңызды айтып жүрген кезде, ол доста кетеді, ол доста сізді сатып кетуіңіз әбден мүмкін. Сондықтан да енді менің айтарым, өзгеге көп сене бермеңіздер. Ең бірінші өзіңізге сеніңіздер дегіміз келеді. Ал дәл қазір біз әсем әнге кезек берейік, содан кейін жалғастырамыз. Жүрек отыр лапылдайды, күн ұясына қонғанда оның үні табылдайды, етеді санамда. Бір орында тұра алмаймын, дірілдететін әуін сезгенде тоқтауды да ойламаймын, оның не қажеті бар маған. Толқын бойында жіберіп алма, ойыңды бөлмей тек ұмытын. Келді уақытың шектеуден болса, тоқтамай қимыл жасап ұшқын шашырататын маған. Барасың қайда, күн ұясына қонғанда қызықтың бәрі алда. Қадам бас қорықпа, қаның құштарлыққа толды қолды, жоғары көтеріп қимылда. Тоқтай алмайсың енді, болды. Енді сезінді оны сен. Толқын бойында жіберіп алма, ойынды бөлме тек ұнатында. Келді уақыты шектеуден болса, тоқтамай қимыл жасап ұшқын шашырататын маған. Қара!
жамба, жоғары көтер қолынды. Қобалжыма, сезгенде менің өңімді. Қарап тұрма, әй, қосыл бізге түсте балмаймыз. Биле бізбен бірге, я-я-я-я. Енді сездің бе, көңілді көтеретін уақыттың келді ме? Келді, әй, келді сенің де ұшқын шашырататын уақыттың келді. You know what? We're gonna do a party tonight. We're gonna do it big. I'm the big baby. Yeah. So are you ready for this? So let's go get 'em. Yep. Құрметті көрермендер, бағдарламамызды әрмен қарай жалғастырайық. Жаңа таң бағдарламасы Рика телеарнасында әр сейсенбі және де бейсенбі 7:30-да шығатынын еске салайық. Және де құрметті көрермендер, егер де сіздердің қала тұрғындарына айтарыңыз қызықты ақпарат болса, жетістіктеріңіз болса, міндетті түрде мархабат, біз сізді студияда күтеміз, сұхбатқа шақырамыз, және де байланыс нөмірімізді осы тұста айта өтейік, 8301-380-94-94. Енді осы бүгін біздің қозғап отырған тақырыбымыз сыр сақтай аласың ба? Осы тақырып аясында бізге қонақтар келуі керек еді, бірақ өкінішке орай белгілі бір жағдайларға байланысты келе алмай қалды. Енді расымен де осы тақырыпты арнай мамандармен бірге ашу, не себепті кей адамдар сыр сақтай алмайды, не себепті кей адамдар керісінше сол сыр сол адаммен бірге өледі. Енді оның барлығын арнай маманнан білу өте қызық болатын, бірақ енді өкінішке орай келе алмады, бірақ соның өзінде де бүгінгі біздің эфиріміз сіздерге пайдалы болды деген ойдамын. Міне енді сыр сақтай аласың ба деп жұлдыз жорамал белгілеріне де тоқталдық. Жұлдыз жорамалдан кім сыр сақтай алады, кім сыр сақтай алмайды, барлығын білдік. Және де айта өтейік, егер де осы ақпаратты тағы да бір мәрте тыңдағыларыңыз келсе, сіз бізді Рика телеарнасының YouTube арнасында таба аласыздар. Әр біздің эфиріміз сол YouTube арнасында жүктеледі. Ал дәл қазір біз жұлдыз жорамалға тағы да бір кезек берейік. Енді бұл жұлдыз жорамалда бүгінгі біздің күніміз қалай өтеді, қандай оқиғаларға тап болуымыз мүмкін, қандай жақсы жаңалықтар болуы мүмкін, тыңдайық. Бастаманы қолға алып, маңызды шешімдер қабылдаудан қорықпаңыз. Жаңа білім алу, ақпарат іздеу, қарым-қатынас жасау және кездесу үшін жақсы кезең. Мүмкінсіз қажеттіліктен аздап көп ақша жұмсайсыз, бірақ бұл сіздің бюджетіңізге айтарлықтай әсер етпейді. Таңертең жаңа нәрселерді жоспарлаумен айналысқан дұрыс. Сіз әртүрлі адамдармен ортақ тілді оңай таба аласыз. Отбасында ерекше жылы махаббат пен өзара түсіністік атмосферасы орнайды. Егіздер. Енді сіз демалып, кәсіппен үй шаруасы өзін-өзі
еске түсірмейтін. Жерге баруыңыз керек. Жақында жаңа жобаларды жүзеге асыру үшін күш қажет болады. Ескі достармен маңызды кездесу болуы мүмкін. Бұл күні физикалық белсенділіктен аулақ болыңыз. Шаян. Өзіңізге нақты мақсаттар қойыңыз. Бір тапсырмадан екінші тапсырмаға секірмеңіз. Асығыс шешім қабылдаудан аулақ болыңыз. Және ойлануға уақыт сұраудан тартынбаңыз. Арыстан. Достарыңыз бен достарыңызға мұқият назар аударып жүріңіз. Олар сіздің олардан алыстап бара жатқандығыңызды сезеді. Ал жұмыста сіздің кәсіби қасиеттеріңізді көрсетіп, әріптестеріңіз бен бастықтарыңызға өзіңіздің қандай екеніңізді көрсетуге мүмкіндік туады. Бикеш. Егер сіздің алдыңызда нақты мақсат болса, онда сіз осы уақытта оған сенімді қадамдармен жылжитын боласыз. Сіз интерьер заттарын сатып ала аласыз, күнделікті мәселелерді шеше аласыз, өз қолыңызбен бірдеңе жасай аласыз, өз денсаулығыңызға қамқорлық жасау пайдалы. Таразы. Бұл күні сізге маңызды мәселелерді шешуге тура келуі мүмкін. Тек өзіңіздің ғана емес, басқалардың да мәселесін. Бұл бұзылған қарым-қатынасты қалпына келтіруге жақсы уақыт. Егер сіз кінәлі болсаңыз, ренжіткен болсаңыз, кешірім сұраңыз. Егер сізге дәрігерге бару керек болса, оны бүгін жасаңыз. Сарышаян. Тыныш шешім қабылдау уақыты. Қарбаластан аулақ болыңыз. Естіп отырғандарыңыздың бәріне сенбеңіз. Уәде бермей-ақ қойыңыз. Мүмкін олар сізді әдейі адастыруға тырысады. Романтикалық кездесу өткізе аласыз. Үлкен сатып алулар үшін қолайлы күн. Кешке қарызға ақша бермеңіз. Мерген. Сізде көңілділік заряды жоғары болады. Және кез келген тапсырманы жеңе аласыз. Уақытыңызды босқа өткізбеңіз. Негізі назар үй мен отбасына аударылу керек. Бұл тыныш қарым-қатынас үшін кешірім мен татуласу үшін жақсы уақыт. Тау ешке. Бұл уақыт іскерлік кездесулерге, қарым-қатынасқа және жаңа таныстықтарға қолайлы. Сүйікті шаралар сондай-ақ жақын адамдармен байланыс. Шабыттың қайнар көзіне айналады. Мүмкіндігінше кешті қаланың сыртында демалуға арнаңыз. Құмар ойындарға тыйым салынады. Әсіресе бейтаныс адамдармен және тіпті таныс адамдармен де. Суық құйғыш. Қосымша міндеттемелер қабылдамаңыз. Егер сізде бірдеңе жасауға жүрегіңіз болмаса, оны қойыңыз. Күн демалуға, сүйікті ісіңізбен айналысуға және қысқа сапарларға тамаша болады. Кешке сіздің үйіңізге кіруге тырысатын немесе сіздің мүлкіңізге қызығушылық танытатын бейтаныс адамдардан сақ болыңыз. Әсіресе олар өздерін мемлекеттік қызметкерлер ретінде таныстырса. Балықтар. Өз күшіңізді жұмсамаңыз. Ең маңызды нәрселерді жасаңыз. Екінші деңгейлі тапсырмаларды біраз уақытқа кейінге қалдырыңыз. Әріптестеріңізбен және серіктестеріңізбен жақсы қарым-қатынас орнатуға тырысыңыз. Сіздің кәсіби жетістігіңіз көбіне олардың қолдауына байланысты. Міне, бір сағат уақыт зу етіп өте шықты. Жаңа ғана 7:30-да өздеріңізбен бірге амандасып, сәтті күн тілеп жатқан едік. Енді міне, уақыт өте шықты. Бір сағат уақыт өздеріңізбен бірге болдық, пайдалы қызықты ақпараттармен бөлістік. Ал енді қоштасатын сәт келді. Келесі сейсенбіде 7:30-да Рика телеарнасы қосулы болсын. Біз сіздерді таңқалудан шаршамаймыз, сіздерге әзірлеген қызықтарымыз өте көп, сондықтан да Рика телеарнасы әрдайым әр шаңырақта қосулы болсын. Ал мен сіздермен қоштасамын, амандықта жүздескенше бүгінгі күндеріңіз сәтті өтсін, жақсы жаңалыққа толы болғай.